Бүгін сіздермен тез әрі оңай дайындалатын дәрумен салатының рецептімен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге жасап көріңіздер. Қызылшамызды жуып, суымызға салып, бетіне шым-шым тұзымызды себеміз, отқа қойып қайнатамыз. Салатымызға қызылша, алма, мейіз және де грек жаңғағы қажет. Осы аталғандардың барлығын 4 бұрышты етіп турап, ыдысымызға саламыз. Грек жаңғағын ұсақтап қосамыз. Салатымызды кез келген қаймақ түрімен араластырсаңыздар болады. Міне біздің дәрумен салатымыз дайын болды. Тез әрі оңай және де біздің ағзамызға өте пайдалы салат. Ас болсын.